Сәлеметсіздер ме? Бүгінгі дәрісіміздің тақырыбы үш өлшемді кеңістікте қатты денелерді редакторлау. Дәріс мақсаты қатты денелерді редакторлау туралы және үш өлшемді кеңістікте редакторлаудың ерекшеліктерін түсіндіру. Дәріс жоспары. Бүгінгі дәрісімізде бірінші қатты денелерді редакторлау туралы, яғни оның ішіне денелерді біріктіру, денелерді алу, денелердің қиылысу туралы ақпарат беріледі. Екінші, қатты денелерді редакторлаудың кейбір командаларына тоқталамыз. Автокад жүйесінің редакциялау командалары сызбада түрлі өзгерістер жасауға мүмкіндік береді. Шөлшемді объектілерді редакциялау үшін арнайы аспаптар панелі қолданылады. Қатты денелерді редакторлаудың кейбір командаларын қарастырайық. Бұнда шөлшемді объектілерді бүтіндей редакторлау мүмкіндігін қарастырамыз. Бірінші команда аты қабықша, оболочка. Бұл команда арқылы қабырғасы берілген қалыңдықта толық қабықша үшті объектісін тұрғызу. Тексеру командасы, проверка. Үш өлшемді объектілердің геометриялық берілгендерін тексеру. Келесі команда бөлу, разделить. Жеке үшті объектілерді бір-бірімен байланыспаған бірнеше көлемдегі үшті объектілерді редакторлау. Жеңілдету, упростить. Артық қабырғамен төбесін жою командасы. Келесі команда таңбалау, клеймить. Таңбалауды 2D геометрия негізінде құрып, 3D денеде жазық қырларды қосымша жиектермен құрастыру. Мысалы, қабықша командасы бұл бүтін объекті іші боз, тек сыртқы қабырғаларының қалыңдығы берілген. Қалыңдығы өз бетінше беріледі. Мысалы, өлшемі 100, ені ұзындығы 100, биіктігі 100 мм болатын куб тұрғызайық. Қабықша командасын таңдап, жақтарын көрсетемізде Enter пернесін басамыз. Келесі сұранысқа қабырға қалыңдығын береміз. Нәтижесінде барлық қабырға қалыңдығы 10 мм, іші бос кубты аламыз. Объектілерді біріктіру. AutoCAD программасында екі немесе бірнеше денені біріктіру үшін объединение командасы қолданылады. Ол команданы келесі жолдармен шақыруға болады. Бірінші редактирование мәзірінен, редактирование тела және объединение командасын таңдаймыз. Немесе командалық жолға объединение сөзін терсек жеткілікті. Команданы шақырғаннан кейін командалық жолда келесі жазу шығады, яғни объектіні таңдаңыз. Объектілерді бір-бірлеп таңдауға болады, немесе барлығын бірдей рангмен таңдауға болады. Команда Enter пернесін басумен аяқталады. Команданың орындалу мысалы. Берілген бастапқы объектіде 2 түрлі объекті берілген. Объектіні біріктіру командасын таңдаймыз. Одан кейін бірінші объектіні Enter-ді басып, екінші объектіні және Enter-ді басамыз. Келесі суретте біріккен объектілердің кескіні бейнеленген. Объектілерді алу командасы. Денелерді алу AutoCAD программасында бір денеден екінші бір денені алу үшін почитание командасы қолданылады.
ол команданы келесі жолдармен шақыруға болады. Редактеріміне мәзірінен, редактеріміне тела және одан вычитание командасын таңдаймыз. Командалық жолда вычитание сөзін тесіп жеткілікті. Бір денеден екіншісін алып тастау үшін келесі әрекеттер орындалады. Құрал саймандар тақтасынан редактирование объемных тел таңда вычитание батырмасын шерту керек. Бұл сұраныстан кейін негізгі объектіні таңдаймыз, яғни сақталатын объекті таңдалады. Онан кейін келесі сұраныста алып тастайтын дене таңдалады. Онан кейін Enter пернесі басылады. Бірінші суретте объектіні алу командасы орындалмай тұрып, денелердің орналасуы. Екінші суретте денелерді алу командасының нәтижесі. Денелердің қиылысуы. Автокатта екі денеге де ортақ денені құруға болады. Мұндай ортақ кеңістікті денелердің қиылысуы деп атайды. Және ол пересечение командасы арқылы жүзеге асады. Пересечение командасын іске қосу үшін редактирование мәзірінен редактирование объемных тел бөлімі және одан пересечение командасы іске қосуға болады. Келесі сұраныста объектілерді кез келген ретпен ерекшелеуге болады. Enter пернесін басқан соң қиылысудан пайда болған денені алуға болады. Екінші, объектінің айналық бейнесін алу. Объектінің айналық бейнесін алу үшін 3D зеркало командасы қолданылады. Команданы шақыру үшін главное мәзірінен редактирование бөлімінен 3D зеркало командасын шақыру. Немесе командалық жолға 3D зеркало мәтінін терсе жеткілікті. Бұл команда нәтижесінде объектінің берілген жазықтыққа қарағандағы айналық бейнесі анықталады. Объектінің айналық бейнесін алу 3D зеркало командалықсының командалық сұранысы келесі ретпен жүргізіледі. Команда орындалған соң объектіні таңдау сұралады. Объекті таңдалған соң Enter пернесін басу сұралады. Келесі параметрлерден жазықтықтың алғашқы нүктесін көрсету сұралады. Келесі сұраныста егер параметрлердің ішіне 3 нүкте параметрін таңдасақ, онда жазықтықтың екінші нүктесін көрсету сұралады. Келесі сұраныста жазықтықтың үшінші нүктесін көрсету сұралады. Соңғы сұраныста берілген объектілерді сақтау әлде өшіруге арналған сұраныс беріледі. Объектінің айналық бейнесін алудағы команда параметрлеріне тоқталайық. Объект параметрі. Бұл параметр бойынша таңдалған жазық объектіге сызық, шеңбер, доға немесе екі өлшемді поли сызықтық сегментіне қатысты бейнесін алу. Келесі параметр, последний параметр. Бұл параметр бойынша алдыңғы бұйрықта қолданылған жазықтыққа қатысты бейнесін алу. Вид параметрі ағымдағы көрініс экранына бағытталған және берілген нүктері арқылы өтетін жазықтыққа қатысты бейнесін алу. Три точки берілген үш нүкте арқылы өтетін жазықтыққа қатысты бейнесін алу.
Көрсетілген жазықтық мыналар болуы мүмкін. Екі өлшемді объекті жазықтығы. Ағымдағы координаталық жазықтардың біріне x, y, z немесе x, z жазықтардың біріне параллель және көрсетілген нүктеден өтетін жазықтық. Көрсетілген үш нүктемен анықталған жазықтық. Үшінші объектінің массивін құру. Объектінің массивін құру командасы 3D массив командасы. Команданы шақыру үшін главная мәзірінен редактирование бөлімінен 3D массив командасын шақыру немесе командалық жолға 3D массив мәтінін терсе жеткілікті. 3D массив командасы үшөлшемді кеңістікке объектілердің тік бұрышты және дөңгелек массивтарын құруға арналған. Екі өлшемді модельдеудегі командадан айырмашылығы тік бұрышты массив құруда баған және жолдар санымен бірге деңгей саны сұралады. Ал дөңгелекті массив құруда айналу центрінің орнына айналу осы қолданылады. Команданың орындалу реті. Объектіні таңдау сұралады. Келесі сұраныста объектіні таңдауды аяқтау үшін Enter пернесін басу сұралады. Келесі сұраныста массив типін көрсету сұралады. Келесі сұраныс қатар санын көрсету сұранысы шығады. Келесі бұйрықта баған санын көрсету сұралады. Келесі сұраныс деңгей санын көрсету шығады. Келесі бұйрықта қатар аралығының қашықтығын көрсету. Келесі сұраныста баған аралығын қашықтығын көрсету және соңғы сұраныс деңгей аралығының қашықтығын көрсету сұралады. Келесі суретте көрсетілгендей бастапқы объекті берілген дөңгелек массивті тұрғызу нәтижесі көрсетілген соңғы суретте концептуальный стилінде көрсетілген. Төртінші объектіні жазықтықпен қию. Объектіні жазықтықпен қию командасы сечение командасы. Команданы шақыру үшін главная мәзірінен редактирование тела бөлімінен сечение командасын шақыру немесе командалық жолға сечение мәтінін терсе жеткілікті. Команда таңдалған жүйе қайталанатын сұраныс жіберіледі. Команда таңдалған соң объектіні таңдау сұранысы шығады. Объектіні таңдауды аяқтау үшін Enter пернесін басу сұралады. Келесі сұраныста жазықтықпен қиятын бірінші нүктені беру. Оның ішінде бірнеше параметрлер болады. Егер соңғы параметрі үш нүкте параметрімен келісетін болса, кез келген белгілі әдіспен қиюшы жазықта жататын бірінші нүктені беру сұралады. Жүйе келесі сұранысты жібереді, яғни қиюшы жазықта жататын екінші нүктені көрсету сұралады. Екінші нүкте көрсетілгеннен кейін жүйе үшінші нүктені көрсету сұранысын жібереді. Қиюшы жазықта жататын үш нүкте берілген соң Enter пернесін басамыз. Онан кейін белгілі әдіспен қажетті объекті жазықтығында жататын нүктені көрсету сұралады. Соңғы сұраныста Enter пернесін басамыз. Мысалы, берілген объектіні
үш нүкте жататын қиюшы жазықтықпен қиып көрсетейік. Егер параметрлердің ішінде үш нүкте параметрін таңдайтын болсақ, онда сұраныста бірінші нүктені көрсету сұралады. Бірінші қиюшы жазықта жататын бірінші нүкте көрсетілгеннен кейін, қиюшы жазықта жататын екінші нүктені көрсету сұралады. Екінші нүкте көрсетілгеннен кейін, қиюшы жазықта жататын үшінші нүкте сұралады. Келесі сұраныста объектіні таңдау сұранысы шығады, яғни объекті таңдалады. Соңында қиюшы жазықтықты көру үшін объектіні таңдап, оң немесе сол жаққа ығыстырып, қиюшы жазықтықты көруге болады. Осымен бүгінгі тақырыбымызда үш өлшемді кеңістікте редакторлеудің кейбір командаларымен таныстық. Тыңдағандарыңызға рахмет.